Сәлем, достар, Бөкей влог. Бүгінгі влогта Жан Серіктің 30 миллион теңге тұратын машинасы және де болып жатқан сайысы жайлы барлық шындықты айтамыз. Машинамен бірге не беріледі? Машинамен бірге менің иісім. Мына машинаны бір адам тек қана саусағымен 99 рет басып қана отырды. 93. 93. Шық болды. Туысқандық, таныстық қатынасы бар, ешкім қатыса алмайды. iPhone 13, Apple Watch 7 соңғы үлгідегі және де қыздарының қолы жетпей жүрген Дайсон. Сесінерде кішкене ғана жігіттер шашкавать еткенде бүйтіп жақсы көреді бүйтіп. Бірақ жай жүріңдер. Жансерік, бұл проекті бастаған кезде осы жобаны машинаны ойнатамын деп сендерде бір дедлайн болды ма? Біз осынша ақша табуымыз керек деп. Ақша жағынан ба? Иә. Одан кейін қандай машина? Бәрі опсы ма? Бәрі осын сұрап отыр негізі. Негізі менде бір, короче, енді оны ешқандай жерде айтпадым, сен енді сіздер эксклюзив болатын шығар. Сәлем, достар, Бөкей влог. Бүгінгі влогта Жан Серіктің 30 миллион теңге тұратын машинасы және де болып жатқан сайысы жайлы барлық шындықты айтамыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Кеттік! Кеттік! Қазақстандағы ең ауқымды тегін байқау. Басты сыйлық құны 30 миллион тұратын жап жаңа Mercedes-Benz автокөлігі. Қатысу тегін. Дегенмен екі шарты бар. Менің достарыма тіркелу және де осы видеоны өзіңнің сторисіңе репост жасау. Бақ шабама, бап шабама. Кімге бұйырары белгісіз. Дегенмен де родныйлар, баршаңызға айтарым, сәттілік Жан Серіктеріңіз болсын. Бәлкім осы машина, 30 миллион теңге тұратын машина біреулеріңізге бұйырады. Осы влог соңына дейін көріңіздер, барлығын айтамыз. Жансерік, қазір сайыс басталды, болып жатыр, неше күн өтті? Кешен алдын күн түнде басталды ғой, онда. Екі күн кешік бастадыңдар, өздерің енді айтылған старт бойынша. Иә, бір күн. Бір күн. Бір күн кешік бастадық. Иә, дұрыс, екі күн деп. Біз, біріншіден бізде видеоролик негізі өте ауқымды масштабына түсірілді да. Үлкен сумма кетіп. Неше теңге кетті? Шамамен 1 миллион 300 мыңдай кетті. Көрдік стористі, ретқа түсірдің де? Ретқа түсірдік, кәдімгідей фильм түсіретін, клип түсіретін камераға түсірдік. Команда өте үлкен болды, кәдімгідей массовканы, жаңағы Европа внешность дейді ғой жаңағы. Көрінді үлкен кісілер, анадай мысалы массовка деп айтуға да келмейді, ана жастар емес, кәдімгі үлкен. Мен еще видеоны түсірейін, ой, жіберейін сізге. Иә, біз сізге қоя саласыз. Жақсы. Примерно бүйтіп кесіп-кесіп қоя саласыздар, қалай түсірілген. Сөйтіп ол видеоның монтажы өте ұзақ уақыт алды. Сол айтылған уақыттан сәл кешігіп бастады. Бірақ бастадық, әйтеуір шүкір, өткен кешен алдыңғы түнде онда кешігіп бастады, бастадық. Сонымен жарты күн тұрды, жарты күннің ішінде почти 150 мыңға жуық қатысушы болып қалды. Жарты күннен кейін жаңағы видеомызды Instagram удалып кетіп тастады ғой. Енді ол жерде өзіміз кеттік қателік. Неден? Описание шығар, иә. Шығар емес, описание. Енді қайтадан сол видео залив бола ма? Жоқ, перезалив сол видеоны жасай салуға болатын еді, дегенмен ол уже біріншідегідей ол оборот ала алмайды. Қазір жаңа видео түсіресіңдер ме? Біз түсіріп қойдық уже, монтажда қазір. Қараңдар, енді мысалға... Ойла, дрон шығып отыр. Дронмен түсіріп отырмыз ғой. Мен сторисім ғой, мен сторисімді түсіріп. Жансерік, қара, сендер мысалға 150 мың адам жазылды. Видео өшіп қалғаннан кейін отписка болып отыр ма қазір? Жоқ, 150 мың, кеше, короче, 100 жарты күннің ішінде 130 мыңдайға келіп тұрды да, сөйтті да, тоқтап қалды, видео удалит етіліп кетті, енді информация ешқай жерде жоқ қой, информация жоқ, видео жоқ деген сияқты. Бірақ шүкір, әйтеуір видео өшіп кетсе де одан кейін 20 мыңға жоқ адам келді ғой. Енді сарафаны радио бар, елдер бір-біріне айтып жатыр, сабаққа барады, жұмысқа барады, бәрі Мерсін ойнатып жатыр екен деп. Енді шын ба дейді, бірдеңке дейді, неше түрлі сұрақтар. Енді шын ба деген жайлы қазір машинаның ішінде толығырақ отырып сөйлесейік. Қазір сендерде адамдарға, яғни спонсорларға неше мың гарант дедіңдер? Енді ол жерде қатып қалған ештеңе жоқ қой. Любой жерден былайша айтқан кезде. Негізі енді анонсты қалай жүрді? Анонсты негізі 400 мың. 400 мың? 400 мың, иә. 400 мың дедік, енді қатып қалған ештеңе жоқ, бірақ біз одан енді асырамыз деген үміттеміз, алла қаласа. Біз енді бас... Екі ақ күн болса, бір күннің ішінде 150 мыңға жуық адам тіркелсе, значит, негізі в основном қазір адамдарды бәрі біледі ғой, гиф қалай. Соңында өзі. Соңында, соңы машина, мына машина 30 миллиондық машина ойнататын күні басталады. Соңында жүреді. Соңында бір күн финал дейсің ғой, ертең түнде сағат 22:00-де финал десең,
болды, бәрі келеді ғой. Ал біз бір күн бұрын алып саймыз подпискіде. Өйткені бізде енді бәрінде мүмкіндік бірдей болу керек. Мысалы, көп қазір енді байқауларда мысалы рандомна былай таңдай салады, көздерін матамен жұмып. Ал бізде ең бірінші тіркелген адамнан бастап, ең соңғы тіркелген адамға дейін бәрінде возможность мүмкіндік бірдей болады. Оту шансы. Өйткені маған сеніп, қолдап күтіп жүрген родныйлар олар басында қалып кетті да. Подписация басында қалып кетті. Ал мен оларды бейжей қалдырамаймын. Сондықтан бізде арнайы аккаунт бар. Резервный аккаунт. Сол жақтан подписчик деген бөлімді полностью аламыз да, арнайы программамен Excel таблицаға саламыз. Содан бірден кәдімгідей 400 мың ба? Бірден 400 мыңға дейінші адам саламыз да. Сөйтіп экранға шығарып қоямыз тікелей эфирде. Сөйтіп тікелей эфирге арнайы өзіміздің отқан бір арнайы емес. Сол жақта отқан рандомна бір кісіні таңдаймыз да айтамыз. Google-дың рандомайзерін ашып қоямыз, ана генератор бар. Айтамыз, қанша рет басқан кезде қатысушының жаңағы победитель анықталады, жеңімпаз анықталады. Бізге 140 рет бас дейді генераторды. Допустим, 257 рет бас дейді. Біз 257 рет басамыз, 257-ші рет басқанда бірден 400 мыңға дейін қандай сан шығады, сол жеңімпаз атанады. Былай жасасақ бола ма? Мысалға қарапайым, мен сатып алушы, сен машинаны сатушы, көлік машинаны. 30 миллион теңгелік, иә? Смело. Жуылмаған енді. Ештеңе етпейді. Паркингте тұрды да. Ештеңе етпейді. Шаң басып тұр. Мына машина. Енді сен бұл машинаның алғаны жайлы көп салдың өзіңде сторис постта тұр. Неше миллион қалдың шынымен де? 30 миллион ғой бұл салонда 30 миллион. 30 миллион ғой. Салон. Қазір де енді қазір Ресейде қандай проблема болып отқанын білесіздер. Бұның бағасы еще көтеріліп кетті. Бұдан ақшадан бөлек бұны алдырту да қиын шығар қазір. В наличии жоқ, иә? Наличие енді көбінесе бізге енді бұл енді немецкий машина болғанымен Россиядан келеді да, барлығы Россиядан келеді. Сол қазір енді мен 28-де бірден келген, енді 30 миллионға қазір 33-35 болып кетті примерно. Енді Ресейде машина жоқ еткен. Қазір қиын болып жатыр, ақта шеттелден келіп отқан жоқ. Вот алдыр. Машинамен бірге не беріледі? Машинамен бірге менің иісім. Ал, көрейік. Яқта, отсаңыздар, өзіңіз. Өзің заттарыңды алып тастадың ба ішінен? Жоқ, әлі алмадым. Жансеріктің машинасының ішінде не бар? Артта кітап жатыр. Махаббат қызық мол жылдар. Пакеттер. Жайнама жатыр. Мына машинаның ішінде бір адам неше? Әкең, сіз түсіріп жіберейін. Мына машинаны бір адам тек қана саусағымен 99 рет басып қана ұтып алды. 93. 93. Түсіп қалды. Енді қиын ештеңе жоқ қой. Енді мен бұл влогты түсіру мақсатында сол өйткені көп деген машина ойнатылды Қазақстанда да, Россияда да. Енді білмеймін осы менің ойымша, даже мен өзімнің таныстарыма да айтып отырмын, жігіттер қатысыңдар деп. Мен қатысамаймын өйткені Жансерікті мен танимын, былай танитын болғандықтан. Одан кейін Жансерік соны сұрайыншы. Қара, сен айттың класстастарың ұта алмайды деп. Класстастарының әйелі, қарындасы, бауырлары ұта алады ма? Маған туысқандық, таныстық қатынасы бар ешкім қатыса алмайды. Жоқ, олардың мысалға олардың бауыры, мысалы сен класстасыңның бауыры. Жоқ, енді кім біледі енді отып қалып ертең үйіне апарған кезде жаңағы үйіне апарамыз, одан кейін туысқан болып шығады, жарайды. Ол камерада мен сторисімде көрінбеген шығар, бірақ бір күні бірге бір сурет шықса енді ұят болып қалады да. Сол үшін бұл жаққа желательно менімен араласпай нонайым керек. Иә, толықтай менімен араласпаған, менің танысым емес, класстасым емес, группаласым емес, туысқаным емес, таза роднойлардың өздері, яғни мен оқырмандарымның ішінен бір отса екен деген сол. Тек қана қазақстандықтар қатыса алады ма? Жоқ, бүкіл әлем ғой. Қатысып отыр уже мына жақта бізде. Өткенде Бельгиядан қазақ жігіттер стористер салып жатыр. Америкада көп өзіміздің қандастар. Өзің апарып беремін дедім. Апарып берем. Енді шетел болса келет шығар енді өзі. 30 миллион деген машина. Product placement бар, родной бургер, 125-ші high school деген. Енді соңына қарай барынша өзіңе сенмен байланысты брендтерді көрсетіп қалайын дедім. Бұл иә менің екі жобам. Басты қазір енді айтсам болады. Душа проекттер ғой. Душа проекттер. Өзім қатысым бар. Енді 125-ші мен акционерімін. Ал родной бургердің негізін қалаушы. 125 ол мектептер, 10-11 сыныпта, яғни high school деген жоғары сыныптардың мектебі деп рекламаттық тығы жібергенсің. Жоқ, айта бер, айта бер. Иә, ол енді түсіндіріп жатқан ғой просто. Ал енді бәлкім мысалға түсінбейді де шығар, 125 high school мен менің де бір қатынасым бар, өйткені менімен бірге кезінде біз бірге дайындалған КВН команда қазір жоғарғы лигаға жолдама ұтып алды. Егер көріп отырсаңдар, қазір Crash деген команда, жайдарманда. Кішкентай балалар ма? Кішкентай балалар. Сол балалар қазір 125 high school-дың атына шығып жатыр. Жігіттер, сендерге де спонсор болып жатыр. Біздің жаңағы басшылық спонсор болып жатыр. Оқып жатыр, оқып жатыр. А, оқып жатыр. Оқып жатыр сол жерде. Міне. Осы машина
енді толықтай ешқандай не биті, не крашны, нешінші жылғы машина? 20-шы жылғы. 20-шы жылғы, объем? Объем 2 турбо. 2 турбо. Номер өзің алып қаласың? Номер Сараковкадан бастап келатыр бұл. Бере алмайын дейсің. Сараковкадан бастап менде басында қашан ошан? 4-5 жыл бұрын Сараковка алып едім ғой. Сол кезде таққан номерім әлі келе жатыр ғой. 080 Қадырбаев 08. Мына машина толықтай жуып сізге табыстайды. Енді адамдар бұл машинаны жаңа видеоның басында да көрген шығарсыздар. Қазір қаттанып тоқтап, кәдімгі міне, айтқанша болған жоқ, міне келе тұр. Оле, сәлем. Міне, влогтың ортасында. Сау болыңыз. Сауыңыздар. Қатысып жатсыңдар ма? Я да ди. Я, ұтып алсаңдар қайда кетеді? Қазақстан қай нүктесіне? Алматы облысы. Алматы облысы. Әне, мобилографтар басталып кетті. Осылай ма? Кастовтан сұрады. Ой, нақтар, адамлар, оңдар сұрады. Бұл кірсе. Қайдан сіз? Мен Шымкент қаласынан, осында оқимын Алматыда. Алматыда қатысып жатсыз ба конкурсқа? Жоқ, өкінішке орай. Қатыспайсыз ба? Мына машинаны ұтып алуға кәдімгідей мүмкіндік бар. Әрине, қатысатын ба? Соңына дейін жүресіздер ғой, соңында бір финал деген күні. Иә. Олексон. Мына жақта кішігірім құрылтай болып жатыр. Финал отыр. Жаңа айтып жіберіңізші. Родной бургер. Ең дәмді, ең керемет. Мынау ма сізге? Маған өте қатты ұнайды родной бургер. Асфальт. Сізді көргеніме өте қатты. Машинаны әрмен қарай шолу жалғастырамыз. Қазір тағы да көрсетеміз, машинаның ішіне сұхбат жазамыз. Қатысып жатсыз ба? Иә, өте қатысып жатырмын. Ұтып алса машина қайда кетеді? Атама берем. Жасы 80-ге келген. Әлі машина айдайды, өзінің машинасы бар. Қазақша өлең қосып қояды. Бұл кісі басқа өлең тыңдайды дегенге сомнение жоқ. Иә, мен де қазақша. Сол ғой, сол ғой, мен айтып отырмын. Мейрамбектің әндері ғой. Атаңыз 80-де машина айдай ма? Жоқ. Сол атама береді деп. Атаңыз өзі ниетіңіз кетсіз ма? Сіз ұтып алсаңыз деген осы блогтан көретін. Рахмет. Дәл қазір влогтың ортасында бір өте қызықты жайтқа тап болдық. Міне подаркалар келді. Я сыйлықтар ғой, қосымша. Қосымша. Ынталандыру сыйлықтары. А, я осыны өткенде аудармай ғой, утешительный. Утешительный. Иә. iPhone 13, Apple Watch 7 соңғы үлгідегі және де қыздарының қолы жетпей жүрген Dyson. PlayStation 5. PlayStation өзім де алдым. Мынаны мысалға енді қазір наличие табу да қиын болып жатыр PlayStation 5-ті. Конструкцию сориструвать. Ну, iPhone шын ғой, мен бәрін көрсек, а мне даже запечатанный. Ну, Dyson, қыздар Dyson. Егер көріп отсаңыздар, тек қана машина емес, Dyson ұтып аласыздар. Бұны ұтып алсаңыздар, қыздарыңыз сіздерге мырс ұтпадың, неге мырс ұтпадың деп ренжімейді. Главное, Dyson ұтып алсаңыздар болады. Дәл осы. Біз ерекеңмен съемка жасап, родныйлармен әңгімелесіп тұрсақ, сәмен кейін бізге Және ең бастысы достар, барлық товар сертификатталған және де міне гарантийный письмосы бар. Ереке, бұл өте маңызды. Контент мысырлай бердім ғой қайта айтып. Иә. Күшті түсіре дегенсіз. Ұнаватыз. Жоқ. А, реклама болып қойды ана жақта. Міне барлығы қандай дедіңіз жаңа? Сертификатталған. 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 Барлық товар сертификатталған. Ең бастысы гарантийный письмосы бар міне. Сонымен, Жансерік, қашан ой келді машинаны сатып ойнатам деген? Ереке айтып отырмын да, машинам ренжіп жүре алмаған деп ше. Иә. Что-то проверьте тормозные накладки деп отыр да, ренжіп бір чектер көрсеткісі келіп ше. Енді біріншіден бұл Мерседес, екіншіден сезетін секілді адам. Болат, оны негізі кез келген оны машина айдап жүрген адамдар түсінеді. Сатам, осыдан құтылу керек деген сияқты әңгіме бастасаң, чек көрсете бастайды. S9-ға жақындай бастайсың, сондай болады. Сол енді жаңа сұрағыңызға жауап берейін, енді құтылу керек емес, просто бір родныйды қуантайыншы деген ой ғой. Енді жасыратын түгі жоқ. Орысша айтқанда мы на этом зарабатываем, плюс ол. Ал қосалқы енді, бірақ дегенмен де бұл үлкен риск. Үлкен риск. Үлкен риск. Мен айта кетейінші, мысалы енді
bir son 6 ayda GIF негизи өшүп калды. Ошо мойндоо керек, э? Сенимден кетти го, э? Кетип калды. Я, одан кийин ещё, азыр 100 000 гарантты бергендин өзүнө кат үлкен риск барат. Мен эстигенде Жансерик машинасын ойнотуп 400 000 гарантка бара жатыр дегенде ай, я духу бар экен дедим ишимден. Калай болот экен дедим одан кийин бир ойлонуп да койдум. Карандыш, роднойлор, билесиңдер да, аккуратно бүт. Жигиттер көрүп жатат. Енді шынымен екі айбел емес секілді. Турбоның аты турбо. Ертең креспиді отырмайық. Сол, енді бұл ой жаңағыдай родныйларға жай ғана қуантайыншы деген оймен басында солай не істедік. Енді қорқыныш болды шыны керек. Қобалжу, жуу, енді бір іштей бір андай қалай айтсам болады. Полюма, риск жана айтып отканды, ол үлкен шак негизи. Үлкен шак, сондуктан коркунуч болду. Деген мен энди нар тәуекел дедик. Бизде аракет, Алладан берекет, натыйжанын бери Алладан, биз аракетин жасап көрөйк дедик. Сонун спонсорлор жыйнап бастадык. Шүкүр айтор спонсорлор ойдагыдай жыйналды. Энди бизде жанагы энди гифт деген халыкта түшүнөдү го, уже прямой айта берейин. Гарант маселеси бар. Ягъни белгилүү бир катышуучу санына жетпегенче биз байкоо токтотпайбыз. А бизде энди 400 000 катышуучу болот деп эстедик. Бирок жарты күндүн ичинде 150 000га жок болуп уже жакшы келе жатыр эт. Биз негизи бир толук күндө 200 000дан асабыз деп өзүбүзгө жанагы не койгонбуз, жоспар койгонбуз. Дегенмен бардыгы биз каалагандай болмайт. Бәрі Алланын каалоо менен. Энди биздин жоспарларга караганда Алланын жоспарлары күчтүрөк го. Мил дедик энди, ар иштин кайыры бар дедик. Биздин ойлогондой болмады. Бир күндө 150 000 болуп жарайт деп. Сонун видеону кайтадан түшүрүп айтып баштап атабыз. Ал энди былтыр 70-катканы бир родныйга табыстаганда ал Кызылордага кеткен. Прям күчтүү эмоция болгон. Содан кийин де бир шабыттандык да. Энди одан бөлөк бул энди калай айтсам болот, жаштардын тили менен айтканда Казакстан шулатуу го. Иә. Казакстан шулатуу дурус жагынан да. Бир жаман испен эмес, күчтүү 30 миллиондук нерсе тегин бере салып. Сол ойлордун баары келет го энди өзүбүздө де энди. Булай карап турсаң шүкүр кәсип өтө көп. Жүрүп турган сол кәсіптердің енді былайша айтқан кезде ары қарай жүруіне бізге аудитория керек, жан жақтан өзіміз секілді родныйлар керек деген сияқты. Соның барлығын енді Қазақстанды бір дүрліктіріп, лицо жинап, сонымен қатар бір родныйды қуанту үшін жасалынған дүние. Жасерік, сен 70-катқа ойнатқан кезде 70-катқадан кейін Мерседес сатып алдың. Аха. Енді Мерседес ойнатасың, бұйыртса бұның да мезгілі бір 4-5 күн шығар арада, ал бұйыртса 400 000 оқырман жиналады, бір родныйыңа табыстайсың, одан кейін қандай машина? Бәрі опсы ма? Бәрі осын сұрап отыр негізі. Негізі менде бір короче енді оны ешқандай жерде айтпадым, сен енді сіздер эксклюзив болатын шығар. Менде бір проект болады, скоро Құдай қаласа үлкен проект. Бұл GIF емес, GIF-тан бөлек бір үлкен проект болады. Мен іштей өзіме былай сөз бердім да. Мен баяғыдан келе жатқан арманым бар, оны білет родныйлар. Мен ауылдан атамның атына мешіт соққым келеді. Оны біз осыдан бір жыл бұрын біз кітаптан түскен ақшаға бір мешітті, жаңағы сәл жағдай нашар отырған мешітті полностью ремонт жасап бергенбіз. Сол кезде ішіне ремонт жасап, сол кезде күшті бір сезім болды да, бір рухани байып қалдық та. Ол күшті сезім екен ғой, енді атамның атына, өзім Қадырбай атамның атына мешіт соқсам күшті емес пе деп ойландым. Сөйтіп сол проект жанагы үлкен алда проект болот дедик го, сол жактан түшкөн акчанын баарына мешит согом деп обещать эттим да. И сонымен азыр сәл сәл мисалы осы проект баштаганда жанагы видео удалить этилип келе жатыр, сәл кыйындыктар туундап атыр го. Ойлодум да мүмкүн осы проекттен түшкөн акчага кичине басым бастап хотя бы мешит соксак па деп ойлодум да. Сондуктан билмейм, энди бир күчтүү машина пока аламын деп айта албайм. Дегенмен анау проекттен жакшылап ойлоштуруу керек, уже жакын арада баштайтын болсок анда соган полностью надеяться этем да мешит жагынан. Ал мынау гифтан мен түскен акчага бир өзүм жыйнаган акчам бар, бир жакшы машина алгым келет. Негизи армандап жүргөн менде адам армандоо керек го, тегин го энди. Жаңы келик алгым келет. Новый. Новый келик. 2022. Ол 2022, 2021 ма? Бирок ол 120 миллиондой турат да, ал энди. Энди адам тагдырына жазылмаган нерсени армандай албайды го. Биздин тагдырыбызга армандауды жазып турса, значит оган оны реализовать этип оган жетүү деп буйрат да, сол үчүн мен сенем да. Мен андай азыр көрүп аткан адамдар мүмкүн ойлойт чыгар, мынанын акчасы көп, мына неги болсу. Мен де карапайым, эрке өзүңүз сыяктуу, мен де карапайым отбасынан чыкканмын го. Бизде энди кезинде айына мисалы 900 теңгелик проездной дал болуп мааз болуп жүрөтүнбүз. Бирок энди
уақыт өте келе Алланың берген ризық несібесі ғой бұның барлығы. Уақыт өте келе осындай нәрселер болып жатыр да, түсінесің да. Бұл дүние де, бұл дүние, әшім дүние. Береді Алла Тағала. Ол Алла Тағала мейірім шексіз, жалқы емес та ешкімше. Оны әрекет ету керек болды. Әрекет, әрекет. Оны көріп тұр ғой. Бірінші күні жарайды, екінші күні жарайды, үшінші күні жарайды, төртінші күні, бірақ бесінші күні қарайды Алла Тағала, мына әрекет етіп отыр ғой, бір берейін дейді да, береді. Ол жаққа мүлде, грубо айтқанда, жастардың тілімен айтқанда, жалқы емес қой, короче. Сондықтан мен армандай беремін. Жаңа келіп алғым келеді деп, басқа деп. Сондай сондай армандар. Ең бірінші ойнатам дегенді кіммен ақылдастың? Мен өз қасымдағы жігіттер бар. Кәсіпте осы родной бургерді бірге жасайтын жаңағы учредительдер бар. Үш учредительміз. Соның біреуі маркетингке жауап береді. Еркеш деген жігіт. Маки-маки барлығы сол жігіттердікі ғой. Соларға айтамын, короче, любой нәрсе болсын, соларға айтамын. Плюс қасымда өзім достарым бар, ақылдасам. Осы жігіттер қалай болады? Брат, мына тема болады ғой, брат, енді барымыз салу керек деген сияқты әңгімелер болады. Бірақ енді өзіме чуйка келмегенше мен бастамаймын. Негізі бұл жаңа жылда ойнатылу керек. Жаңа жылда? Иә, жаңа жылда ойнатылу керек. Жаңа жылдың 28-і басталады. 28-і басталатын болса, бізде финал примерно 5-6-сы болатын еді, бірақ январский случай болды. Сондықтан да ол белгілі бір чуйка келмегенше мен бастамаймын, ал чуйка келсе ол міндетті түрде алаң қалаумен орындалады деген сенемін де өзім сол. Адам ішінде бір андай бір хоп деп бір кнопка жанады ғой, болды істеу керек деп ше. Сол кезде ғана бастаймын. А так бұны жаздан бері ойлап жүрмін ғой. Ойнатамын деп. Иә, ойнатамын деп жаздан бері ойлап жүрмін. Соңғы кездері өзіңнің инстаграмыңнан көрсетіп жүрсің. Родной, егер ұтып алсаң, осындай сторис сал деп. Ютубта да көрсетіп қояйық міне. Дәл осындай. Мен мына жерден сүржейін. Мына көрініп тұр ғой. Иә. Мына жерге енді Алматы ең алғашқы махаббатын қоспайды. Родныйлар өзі біледі сол өлеңді. Қосқаныңызда Алматы деген өлең қойып қоясыздар ғой. Үстіп келе жатасыңдар, аккуратно мына светтердің бәрі өшіп тұрады ғой. Үйтіп тұрады. Мына қысылып жанып тұрады да, короче, мына жақ. Ана қастарына енді кішкентай болса келін баланы сабап аласыңдар, болмаса жеңгешкіні сабап аласыңдар да, аккуратно ойыстап отырып кете бересіңдер. Ата аналарын сабап. Енді бұл андай молодежный машина көбінесе. Молодежный машина. Сөйтсіңдер да, кішкене ана жігіттер үйтіп шашковать еткенде бүйтіп жақсы көреді ғой, бүйтіп. Бірақ жай жүріңдер. Жай жүріңдер бірақ. Тамаша, шынымен де бір ерекше эмоция бере алатын машина. Иә, Мерседес қой, не дегенмен қаншама машина ойнатылды Қазақстанда. Білеміз, енді Мерседес ең қымбат машина шығар ойнатылып жатқан менің ойымша. Бұл енді Қазақстандағы ең үлкен байқау. Былтырда 70-кін алғаш болып өзім бастағам Қазақстанда. Ең қымбат подарокты ойнатып ше. Жүлде қоры ол кезде 20 миллиондай болды, 15 миллион. Camry плюс жаңағы iPhone жаңағындай подарктар бар ғой. Қосымша сол сияқты подарктар болып 20 миллиондық. Сөйтіп артынан кетті ғой, колобок 570-ін ойнатты, сосын жігіттер де біраз вроде енді, бірақ Камриден қымбат сол колобоктың 570-і ғана болды деймін. Одан кейін мына Мерседесті өзім бастадым ғой. Мысалға қазір жүлде қоры неше миллион, машинаны 30 миллион деп алайық. Қосымша бізде енді жаңағы PlayStation бар, телефон бар, ақшалай сыйлықтарың бар. Ақшалай сыйлық бірінші күні біз 1 миллион 10 родныйға бердік. Одан бөлек енді финал күні тағы да бір 2-3 айфон болады ғой енді. Жансерік, бұл проекті бастаған кезде, осы жобаны машинаны ойнатам деп, сендерде бір дедлайн болды ма? Біз осынша ақша тауымыз керек деп. Ақша жағынан ба? Иә. Енді жоқ, ондай бір. Енді ойда ойлайсың, дегенмен бұл жақта фактор өте көп. Мысалы, біз қанша спонсор жиналатынын білмейміз басында. Қай спонсор қанша теңгеден кіретінін білмейміз деген сияқты. Сондықтан нақты бір цифра болған жоқ, бірақ орта есеппен алған кезде альбом ұтылмаймыз ғой. 40 миллион тапсаңдар қанағат па? Қанағат, иә. Машина мысалы 30 миллион, плюс тағы да подарктар бар, 30-35 миллион сомен кетеді. Бірақ біз енді жаңа айтып өткендей, бұл проектті бір қыруар ақша табу үшін жасап отқан жоқ. Бізде енді шүкір, мысалы родной бургердің франшизалары бар деген сияқты, өзіміздің 125-тегі акция долларларымыз бар. В принципе, мен қазіргі жалпы табысыма қанағаттанамын. Толығымен өткенде көріп жатқан шығарсың. Мақтанбаймын, біраз родныйға үлгі болсын деп айтатынмын ғой. Оны әрекет етсең бәрі болады деген сияқты. Сөйтіп енді просто жай қалай айтсам болады, жаңағы Қазақстан шулату бір контент қой, былайша контент, иә, контент деп айтайықшы. Бұл да бір кішігірім андай прям
вау болмаса да, бұл да бір тарих та, естелік та, ертең айтып отырасың, ей, кезінде 30 миллиондық Мерсті ойнатып, бір өзім оқырманыма тегін берген кездерде болған деп ше. Одан кейін осы салада жүргеннен кейін барлығымыз білеміз, мен GIF басталған күні сразу кірдім да, подписки бөлімі қарадым. Үйткені сен айттың, жаңағы букмекерске кеңсе, алкоголь, темекі деп, шынымен де сондай болды. Ең максимум ақша ұсынған адам болды ма? Брат, мен кірейін, екі есе төлеймін деген секілді. Енді мен олармен сөйлеспеймін, организатор бар ғой. Организаторға мен сразу айттым. Сториста да айттым, букмекерлік кеңселер, ойындар, казино, жаңағы алкоголь, табачный изделие деген сияқты олар болмайды деп айттық. Даже блогерлердің өздері сондайды қатты агрессивно жаңағы амбассадорлар болса да біз алмаймыз деп айттық. Неше түрлі жігіттер бар ғой енді қоғамда жүрген. Бірақ енді мынау Рамазан айына түсті да, шүкір ондай реклама жасайтын жігіттер де болса, сәл қазір ұялып жүрген шығар. Бірақ енді по крайней мере қазір енді ондай өзім подписым ғой, қазір сол спонсорлар көріп жүрмін ғой. Әйтеуір контент, шүкір, бәрін блогерлердің контенттері жақсы. Мен тіпті өзіме бір 2-3 күшті блогер таптым өзім үшін ше. Подписаться етіп? Иә, подписаться етіп. Мен подписым ғой, қазір подписым болып тұрмын. Солардың ішінен 2-3 блогердің контенті ұнап қалды кәдімгідей. Прям қызық екен ше. Анаудан бір алары бар екен деген сияқты. Қызық-қызық контенттер бар. Сол сияқты жалпы спонсорлармен қанағаттанамын. Барлығы жақсы. Ондай қатты бітіп адамдарды теріс жаққа, жаман жаққа алып кетіп отқан ешкім жоқ сияқты. Жақсы, бүгін сәуірдің нешесі? 3-ші ма? 3-ші. Бүгін 3-ші. Финал қай күнге жоспарлап отырсыңдар? Финал енді жаңа айтып өткендей, біз белгілі қатысушы санына жетпегенше тоқтата алмаймыз дедік, бірақ енді бізге қатысты емес факторлар орын алды, видео өшті деген сияқты. Бірақ созып та жүре алмаймыз. Біз 400 мың адамға жетсе де, жетпесе де, ол ары қарай спонсорлармен в принципе сөйлесуге болады. Бірақ құдай сақтасын. Иә, көбісі өзіміздің енді бұл саладағы адамдар екен. Мен кірдім, тағы да айтамын, көрдім. Көбісі осы саладағы өзіміздің қазақтар, бір шеттен келген бір екі қана блогер бар, жаңа Гусейн Гасанов деген секілді, қалғандарының көбісі өзіміздің қазекеңдер. Иә, бұл жерде мәселе ақшада емес, мәселе абыроймен аяқтасақ болды. Енді бірақ сеніп отырмын, жүректің бір түбінде бір сенім бар. Құдай қаласа бәрі ойдағыдай болып, финалда аман-есен атқарып, осыны бір родныйға табыстап, уф дейтін күнге әйтеуір жеткенше асықпыз енді. Біреуге өзің апарып бересің, иә? Апарып береміз, иә, бұйыртса жігіттермен 2-3 машина болып шығамыз. Ақтау, Атырау маңызды емес, Ақтөбе тіпті енді мынау шекарадан Бішкек, Ташкент болып отырса. Границаға дейін апарып береміз, Қордайға дейін. Граница Қордайға дейін, ар жақта Черняевке дейін апарып береміз, Өзбекстан болып жатса, енді көреміз. В принципе, контенттің барлығы қызық болу үшін енді біз былайша айтқан кезде жасаймыз ғой оның барлығын. Жақсы, достар, барынша осы GIF-та жүрген, мен GIF-қа қатысушы ретінде, яғни мен қатыса алмаймын, бірақ қатысушы ретінде маған қызықты сұрақтарды, сіздерге қызық сұрақтардың барлығын қойдым деген ойдамын. А сосын айтады көбісі, шын ба деп сұрайды да? Енді шын ба деген нәрсе, шын болмаса мен де өзімнің каналыммен жертва жасап кеп отырмайтын едім. Мен бірақ нәрсе айтамын, енді Алланың қалауымен ғой, по-любому әр нәрсе. Егер де сомнениеларыңыз болса, іште лучше қатыспай қойған дұрыс қой. Қазір сол сомнениемен қатысып, басқа бірі ұтып алып, айттым ғой бүгін өтірік дейтін болса, лучше қазірден бастап қой, үмітті үзіп, қатыспай қойған дұрыс. Ал наратәуекел, бағымды сынап көрейін, бұл жігіт алдамайды, алладан қорқатын жігіт қой, өзіміз көріп жүрген, деп қатыссаңыздар, баршаңызға айтатыным, сәттілік жансеріктеріңіз болсын. Дәл сол сөзбен де, дәл сондай идеологиямен де мен осында отырмын. Жансерік алдамайды, біздің де каналымызда осындай контент болсын, көрсін. 30 миллион теңгелік машина, бәлкім біздің қазір мысалға сенбей адамдар мүмкін. Өйткені 1 минуттық ролик, ал бұл видеоның неше минут болатынына мен білмеймін, бірақ 1 минуттан жоғары болады. Барынша айтамыз, барынша көрсетеміз, бәлкім осы видеодан кейін біздің де бір оқырман қатысайыншы деп бағын сынап көріп ұтып алса ертеңгісінде, хотя бы осы машинаның алдында отыруға рұқсат етесіңдер. Шотал береді шығар? Мүмкін. Ең бастысы дұрыстап қатысыңыздар. Сіздермен бірге болған Бөке YouTube арнасы, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. GIF-қа қатысыңыздар, 30 миллион теңге тұратын машина бір саусақтың ұшымен ғана ұтып алуға мүмкіндік бар. Бұл енді былайша айтқан кезде бақша ба ма, бапша ба ма дейді ғой. Бұны бір қалай айтсам болады, жай родныйдан сыйлық ретінде қабылдаңдар. Ал өздеріңнің арман мақсаттарыңа әрекетпен, шын жүрекпен қалап, соны еңбекпен жетуді ұмытпаңдар. Бұл жай ғана родныйдан сыйлық.